Бір адам өмірінде ешқашан қар көрмеген еді, бірақ соған қарамастан ол қысқы олимпиада ойындарына қатысуды армандады. Ол Ямайканың ең алғашқы бобслей командасын құрды. Олардың елінде қар болмағандықтан, олар шөптің үстінде жаттығу жасауға мәжбүр болды. Олар сан мәрте құлап, қайта тұрып, өз қателерін жөндеумен болды. Ақырында олар шананы, бопты, басқаруды үйренді. Олар ескі құсқы заттардан құрастырылған өз шаналарын алып шыққанда, адамдар оларға таңырқай, тіпті оғаш қарады. Олар өз еңбектерімен бәрін дәлелдегісі келді, бірақ қобалжудың кесірінен алғашында жақсы нәтиже көрсете алмады. Шанаға дәл уақытында секіріп міну керек болады. Бір қателіктің кесірінен олар бүкіл әлемнің алдында күлкіге айналды. Бірақ бұл жеңіліс оларды жасытпады. Керісінше, команданың жігерін жани түсті. Жарыстың шешуші кезеңі келгенде, бүкіл Ямайка халқы теледидар алдына жиналып, оларға тілеулес болды. Тағы да қателіктер кетіп, олардың шанасы жол жиегіне соғыла берді. Нәтижесінде олар ең соңғы орынды иеленді. Бұл олардың отандастарын қатты ренжітті. Алайда жаттықтырушы: "Сабыр сақтаңдар, сендер бұл бәйгені жеңе аласыңдар", деп жігерлендірді. Команда өздерінің ойлау жүйесін бірден өзгертті. Келесі жарыстарда олар керемет өнер көрсетіп, жақсы ұпайлармен финалға дейін жетті. Соңғы күні ойыншылардың бойында үлкен сенімділік болды. Олардың шамасы мұз жолында өте жоғары жылдамдықпен зулады. Бірақ кенеттен шананың бір болты босап кетіп, ол басқарудан шығып, қатты аударылып қалды. Бәрінің жүрегі селт ете қалды. Бірақ команда берілуден бас тартты. Олар салмағы 300 фунт, шамамен 136 килограмм болатын шананы иықтарына көтеріп алып, мәре сызығына қарай жаяу бет алды. Олардың бұл қайтпас қайсарлығы мен спорттық рухы кез келген алтын медальдан да құндырақ еді. Олар қысқы олимпиада тарихындағы ең ерекше және жігер беретін командаға айналды.